Сәлем достар, қалдарың қалай? Жақсы ма? Достар, сендер қайда тұрасыңдар? Астана, Алматы, Шымкент, мүмкін Тараз? Мен Астанада тұрамын. Өткен жылы тойға Оралға бардым. Ол ұзату тойы болды. Достар, сендер ұзату тойы туралы білесіңдер ме? Ұзату тойында қонақтар көп болды. Той кешке басталды. Той түнгі 3-те бітті. Бірақ мен шаршаған жоқпын. Себебі той қызық болды. Бізге тойда сыйлыққа үкі берді. Қазір мен сендерге сол Орал қаласы туралы айтып беремін. Орал тыныш және жылы қала. Оралда тамақтар дәмді, киімдер әдемі, адамдар мейірімді. Мен Орал қаласында 4 күн 3 түн болдым. Құрбымның үйінде 3 түн қонақ болдым. Құрбымның отбасы өте қонақ жай және мейірімді адамдар екен. Достар, сендер Оралға барып көргенсіңдер ме? Барған болсаңдар ескі үйлерді көрдіңдер ме? Мен тарихты жақсы көремін. Сондықтан Оралға барғанда тарихи үйлерді көп көрдім. Көп суретке түсірдім. Көп нәрсе білдім. Оралда кішкентай кофеханалар бар. Олар түнде де ашық тұрады. Кофеханада кофе, шай, шырын және тағы басқа сусындар бар. Мен кофе және шай ішпеймін. Тек шырын ішемін. Кофе мен шай ішсем, тісім сары болады. Маған сары тістер ұнамайды. Оралда көк базар бар. Базарда киімдер, аяқ киімдер, тамақтар, сусындар, көкөністер мен жемістер, оқу құралдары, жиһаздар, ыдыстар, ойыншықтар, боянатын заттар және тағы басқа заттар бар. Базарда бәрі арзан, базарда адамдар көп. Оралда өзендер көп. Кішкентай өзен, үлкен өзен, терең өзен, таяз өзендер бар. Оралда көпірлер көп. Қысқа көпір, ұзын көпір, ағаш көпір, темір көпір бар. Мен Киров саябағының жанындағы Шаған өзеніне бардым. Мен кішкентай кемеге отырдым. Бұл саяхат өте қызық болды. Оралда бұрын атақты адамдар көп тұрған. Сондықтан ескі бірақ тарихи, бай үйлер бар. Маған достарым экскурсия жасады. Олар үйлерде кім тұрғанын, қазір үйде кімдер тұратынын айтып берді. Қысқаша айтсам, Орал маған қатты ұнады. Соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет.